Бұған дейін Қытай астанасында 26 қабатты ғимараттың үстіне вилла салынғанын хабарлаған болатынбыз. Бейжің әкімшілігінің шешімі бойынша қожайыны оны бұзуға кірісті. Айта кетсек, вилланың жан жағында жасанды тау бар. Сонымен қатар, оның ауласында жүзім ағаштары жайқалып тұр. Қала басшылығының ойынша Бейжіңде алапат дауыл тұратын болса, бұл үй таумен бірге жерге құлап тұрғындарға залал келтіруі мүмкін. Дегенмен кейбір қытайлықтар Цянның идеясын қолдап, вилланың көркіне тамсанып жүр. Меніңше бұл вилланы бұзған дұрыс емес, өз басыма оның әдемілігі ұнайды. Төменгі қабатта тұратын адамдарға зияны тимесе болды емес пе? Халық пен кәсіпкер ортақ шешімге келіп, үй орнында қалып жатса, мен қуанар едім.